1941 жылы басталған соғыс ел тыныштығына ойран салды. Сол күні жау тәтті ұйқын ғана бұзған жоқ. Зұлым соғыс бейбіт өмірге жан түршіктірер бүлік әкелді. Отанын жаудан азат етемін деген ерлердің арасында менің әкем Назбиев Дүсіпхан да бар еді. Әкем 1925 жылы Марқакөл ауданы Орловка ауылында дүниеге келген. 1943 жылы 18-ге толар-толмас шағында әкем Зайсан военкоматының шақыртуы бойынша майданға аттанды. Әкем 1945 жылдың тамыз айына дейін 991 дивизия 253 атқыштар полкының құрамында шекараны қорғайды. 1945 жылдың тамыз айында Жапонияға қарсы ұрыста Манчжурияны азат етуге қатысқан. Ұлы жеңістен кейін аман-есен елге оралып, бейбіт өмірге араласты. Әкем соғыс туралы көп айтпайтын, біз де жанын жараламайық деп көп сұрамайтын біз. Тек біз көрген соғысты сендер көрмесіңдер екен дейтін. 1950 жылы анам қамар екеуі шаңырақ құрып, 47 жыл тату тәтті өмір сүріп, еңбектің жемісін бірге көрді. Әкемнің ерлігі, еңбегі зая кеткен жоқ. Ол бірнеше орден, медальдармен, мақтау қағаздармен марапатталды. Ұлы Отан соғысындағы ерлігі үшін әкем бірнеше медаль, ордендермен марапатталды. За отвагу медалі ұлы жеңістің 20, 30, 40, 50, 60 жылдығына Кеңес одағының маршалы Жуков медалімен марапатталды. Әкеме соғыс ардагері белгісі тапсырылды. Анам қамар екеуі 12 бала тәрбиелеп өсірді. Бәрімізге жоғарғы білім беріп, бір-бір үй қылды. Ата-анамыз әрбіреуіміздің бойымыздағы адалдықты, еңбекқорлықты, қарапайымдылықты, жауапкершілікті, ізгілікті сіңірді. Біз де сол еңбектерін зая кетірмей, әр түрлі мамандықты игеріп, өз елімізге еңбек етудеміз. Халық бізді батырлардың ұрпағы деп біледі. Ұлы Фархат та Ауған соғысында табандылық пен ерлік танытқан ардагер. 2009 жылдың сәуір айында әкеміз дүниеден өтті. Жақсының өткізген өмірі кейінгілерге тарих болып қалады. Олай болса, ата-анамның есімі ел жұрттың есінде. Бүкіл тіршілігіне де адалдық, адамгершілік, үлкен еңбектерімен қалады деген ойдамын. Пусть никто и никогда не увидит войны. Пусть будут здоровы и счастливы наши близкие. Жеңіс туы желбіреген кездерде, қуаныштың жасы ерген кездерге, отан үшін отқа түскен аянбай, батырлықтың рухы мұра біздерге. Ұлы жеңіс тарихта да жырланған, тебінерер еске алса әр халық. 75 жылдық мерейтойы жеңістің ардагерлер рухына бағыштайық.